Осы компанияның табиғатқа қандай зияны бар тигізеді? Бұл компанияның істеп отырғандары мінекей мына тауды бұлар жарғанда мінекей өзен тұр бізде. Бір өзен. Осының түбіне келіп, бұл осы өзеннің бойына келіп құйылады. Қардың суыменен селевой потоктар болады. Дождевой су болады. Олардың бәрі келіп, осы өзеннің түбіне келіп, солардың ағып келіп тоқтайды осы өзеннің түбіне. Оң кейін және бір Қараткөлдің өзені бар. Ол соларға келеді, ол прямым ходом келіп құйылады. Сол Қараткөлдің өзеніне. Қараткөлдің өзені келіп, бұна біздің Маралих өзеніне құйылады. О жерде ең басында тұр. Бұл олардың заводтарын салғай жатқаны таудың ең басында тұр. Сол барлық суменен шайылып отырып, желменен осы мына Күршімнің өзеніне, Маралих өзеніне келіп құйылады да, ол ары Күршімге қосылады. Міне осындай жағдайменен енді ол жазық жерге салынатын дүние, мынандай таудың басына келіп салып тұр бұлар. Заводты. Әңгіме осыда ғана. Ал енді тағы табиғатқа зияны туралы айтатын болсақ, мына завод салынып жатқан жерде осы өзенге құятын 7 су көзі болған, бастау, табиғи бастау. 7-еуінде жауып тастады. Тегістеп, кәдімгі су ағатын енді жауып тастады. Мына жағында Жанты бұлағы бар. Жанты бұлағы болғанда тура осы өзенге келіп құйылады. Мына жақта Қараткөл бұлағы бар, оны өзен қосады. Ал енді тура өзеннің ортасына мына ауылға ауыз су дегенді бағдарламамен мына объектіні салық қойды. Енді сол қалай енді бұл табиғатқа зияны жоқ дегенге, тағы адам басына зияны жоқ дегенге ешкім келісе алмайды. Енді өздері көріп тұрғандай, өзен ортасында, міне басында тауда ертең қар суы бар, желді несі өтіп отырсаң, сонда білмеймін қалай болатын. Бұл разносчик осы біздің екі өзен болады. Бұлардың бәрі фильтроваться етеді, басында емес оның. Бұл о жерде впитываться етпейді, ешқандай олар өзеннің түбіне келіп впитываться етеді. Жұмсақтау келіп өзенге құяды, одан басқа жер жоқ. О жерде қатты жер, онда ешқандай задержка болмайды. Прямым ходом келіп өзенге қосылады, олардың сулары барды. Жауынның суы менен, барлығы менен. Тура міне осы жерде су насосы тұр. Мына тауды жарамыз дейді, мына тауды жарамыз дейді. Су насосы осы жерде міне ол тура осы насосқа келіп, ол жаңа аққан зиян заттардың бәрі осы жерге қосылады. Ол сумен де келеді, мен ойлаймын, енді ауамен де келеді. Жаңағы сұрап білсек, ол ауамен өте шаң, тозаң бәрі осы жерге жиналады, ауылға желмен келеді, өте зиян деп бәрі біледі оны зиян екенін. Сенбейтін дүние. Ана, Иә, мына бригада